Не болды, жаным? Қарашы, менде не бар? Суджок, Айзере, да? Ай, ұйықтап. Так, бүгін не көрсетеміз, Зере, біздер? Ертегі. Қандай ертегі? Кірпі туралы. Не арқылы көрсетесің? Суджок. Ал, давай, кеттік. Ал, біз сені тыңдаймыз, сен бізге айтады, да? Ерте, ерте, ертеде, ескі және бір теде бір кірпі болыпты. Кірпі ойнап жүріп, ойнап жүріп, ойнап жүріп, іші пысып кетеді. Сосын аю досына барады. «Аю, аю, шықшы, – дейді. – Қайдасың?» – дейді. Аю шықпайды. Неге? Ұйықтап жатыр. Ұйықтап жатыр. Қайтадан алаңқайға келіп, ойнап, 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 іші тағы да пысып кетеді. Сосын Не істейді? Кімге барады? Қасқыр досына. «Қасқыр, қасқыр, қайдасың?» – дейді. «Не, не?» – деп шығып кетеді қасқыр. Сосын «Қоянды көрмедің бе, қоянды көрмедің бе?» – дейді. «Жоқ, қоянды көрмедім», – дейді. Сосын қайтадан алаңқайға кетеді. Ойнап, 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 іші тағы да пысып, түлкі досына барады. А, жоқ, тиын досына. Аха, а, тиынға барма, аха. Тиынға бар. «Тиын, тиын, қайдасың? Шықшы», – дейді. «Мен мындамын», – дейді. Ағаштың басында отыр. «Жаңғақ жейсің бе?» – дейді. «Иә», – дейді кірпі. Сосын «Мә саған, мә саған, мә саған, мә саған», – деп, бесеуін алып, Не істейді? Жеп қояды. Опырып. Опырып па? Опырып. Қырч, қырч, қырч. Сөйтейін ба? Сосын әрі қарай. Бәрін жеп тойып алып, алаңқайға қайтадан кетеді. Сосын ойнап, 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 іші пысып кетеді. Сосын қайда Түлкі досына барады. барады? «Түлкі, түлкі, қайдасың? Шықшы», – дейді кірпі. Сосын Түлкіні алдайды. «Тауық аулайсың ба?» – дейді түлкі. «Жоқ, мен тауықты жақсы көрмеймін», – дейді кірпі. Сосын қайтадан алаңқайға келіп, ойнап, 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 іші пысып кетеді. Сосын қоян досына барады. «Қоян, қоян, шықшы, ойнайық», – дейді. Сосын екеуі бірге бір секіріп, екі секіріп, бір секіріп, екі, бір, екі, бір, екі, бір, екі, бір, екі, бір, екі, бір, екі. Көп ойнай ма? Мгм. Қоян екеуі ойнап кешке дейін, сосын үйлеріне қайтып кетеді. Да, бұл ненің, ертегінің мақсаты не, Айзере? Массаж. Қай жеріне массаж жасайсың? Саусақтарына, қолына, алақанына, аяғына, табанына. Табанға да жасай ма? Мгм. Пайдалы ма, Айзере? Саған ұнады ма? Мгм. Неше суджок бар сенде? Бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз, тоғыз. Тоғыз. Нешеуі қызыл, Зере? Біреуі. Нешеуі сонда жасыл? Тоғыздан біреуді алып тастаса, нешеу қалады? Сегіз. Сегіз. Ой, жарайсың.